Assalamualaikum kadirli telekörermen, studiyada Aldaspan. Aldaspan'ın negizgi maksatı jasakındarga kanat kaktıru, olardıñ jırlarıñ telekörermenge tanıstıru. Bugünkü bizdiñ Aldaspan studiyasının konağı jasakın Ernesil Irskaliyev. Ernesil, studiyamızga hoş geldiñ. Hoş gördük. Esimiñ erekşelekin Ernesil, ya? Er asıl emes, er kanat emes, er janat emes. Ernesil boluwı kalay osını körermenge kızıktı boluwı mümkin, sol üçin osıdan bastayıkçı. Atım özgerge oksamaydı. Мөлдем кедеспейтін есім. Бұл есімді әкем қойған негізінде. Бастапқы есімім Ерасыл болу керек еді. Отбасының келісуімен Ерасыл деп қойылу керек еді. Бірақ та әкем ұмытып қалып, барған жерінде ең бірінші есіне түскені Ернәсіл болыпты. Құдайдың аузына салған Ернәсіл болыпты. Солай қазір өзгелерге ұқсамайтын, барған жерде таңғалатын есім Ернәсіл болып осылай келемін. Сенің де тағдырың ешкімге ұқсамайтын. Өзіңді қолтаңмағының қалыптасуына тілектеспіз. Адамның азан шақырылып қойылған есім мен тағдыры байланысты болады дейді. Сол тамшылыға сенің кіреміз, сондықтан сенің де өзгеше болып қалыптасуыңа ниеттеспіз, тілектеспіз. Ал енді өлеңге қай уақытта келдің өзің? Өлеңге мектеп кезінен атамның қолдауымен келдім. 4-ші сыныпта ең алғашқы өлең жаздым, атаммен бірге отырып, содан бері өлең жазып келемін. Сені өлең жолына атаң Сүрді десе болады? Иә, солай айтса болады. Аха. Ода тегін емес шығар, өлеңге кезек берейік. Мен жоқпын. Жотылып кеткенмін. Елесі боп қалған өткеннен. Жаурады жүрегім сұр күзде. Сағындым кештерін көктемнің. Сағындым өмірді шырғалан. Парақты сағынды жыр қалам. Барлығы басқаша тым қызық өзгеріп кетіпті бұл қалам. Өзгеріп. Достарды, қастарды. Керегім жоқ мүлде басқаға. Ақмақ секілді сыбырлап. Әр нәрсе айтамын аспанға. Аспанда өмір бар себебі жарқ етіп жанады, сөнеді. Ішінде ай ғана шайыры, әр жұлдыз жазылған өлеңі. Соң түйінделуі жақсы екен. Өлеңге келгеннен кейін сені алғаш ақын деп кім атады, есіңде ме? Мені алғаш ақын деп? Ақын бала ғой деп. Ақын бала деп атаған өз мектебімдегі тарих мұғалімі Абылай ағай. Ақын інім деп мектепте сөйтіп айтып жүретін еді. Содан бүкіл ауыл ақын ақын деп кетті. Содан кейін мені Ақтөбеге оқуға түскеннен кейін бәріміз Гүл апа дейміз. Гүлмай Әбішқызы, Жазушылар одағының мүшесі. Сол кісі нақты өлеңге қалай ден қою керек екенін, өлең қалай жазылу керек екенін нақты түсіндірген сол кісі деп айта аламын. Ал енді жалпы сен жас ақын ретінде қызығушылығың қандай өзіңнің? Жаның қалайтын не нәрсе өзі? Жаным қалайтын шындық. Қоғамның қандай мұны бар, соны өлеңге салып жырлағым келеді және өзімнің ішімдегі айта алмай жүрген біреуге айта алмайтынымды өлеңге салам. Мен өлең болмаса өмір сүрмес едім. Сенің өмір сүруіңе өлең тікелей қатысы болғаннан кейін осылай деп отырсың, ол да дұрыс шығар, өзіңе сенімділігің шығар. Ақындар жазуы мүмкін, пешенесіне жазылған жазуына нүкте қойылуы мүмкін. Ол бүгінгі күннен басқа күнге көшіп кетуі мүмкін, бірақ бәрібір дұрыс жазылса өлең қалады. Ал енді шындық сенің пайымыңша қаншалықты айтылмай жүр? Менімше біраз айтылмай жүр шындық. Айтылған шындық өліп кетіп жатыр десем болады. Ал шындық толығымен айтылған күні біз қандай деңгейде болуымыз мүмкін? Оны елестете алмаймын. Қазіргі мамандығың қандай өзі? Қазіргі мамандығым мұғалім. Ақтөбеде оқыдың, а? Ақтөбеде оқыдым. Балаларға дәріс беріп жатсың? Қазір балаларға дәріс беріп жатырмын. Ауылдасың, а? Ауылдамын. Жалпақталдасың? Жоқ, Шыңғырлауда. А, Шыңғырлауда қыз? Шыңғырлауда. Кешір, мен Жалпақталдыкі деп қателесіп отыр екенмін. Шыңғырлаудансың, а? Иә, негізі Жалпақталдыкімін. А, туған жерің Жалпақтал, а? Иә. Аха, бірақ Шыңғырлаудасың. Ал балалардың әдебиетке, мәдениетке деген, өнерге деген сенің оқушыларыңның көзқарасы қалай, құлшынысы қалай? Балалардың құлшынысын айта алмаймын шыны керек. Өйткені қазіргі қоғамда үлкендердің құлшынысы аз әдебиетке. Әдебиет жанды адамдар болмаса, әдебиетті түсінетін үлкен қоғам да аз. Мен солай ойлаймын. Сондықтан балаларды кінәлай алмаймын, бірақ өзімде бар балалар әдебиетке қызығатын. Ал өзің айтып отырғанбыз, құлшынысты қалай арттыруымыз керек? Сананы дұрыстауымыз керек. Құлдық сананы дұрыстауымыз керек. Одан қалай арылудың жолы бар? Жас ұстаз ретінде айтшы. Одан арылудың жолы енді ұстаздар
ұстаздардың өзі кітап оқу керек. Мен өзім қазақ тілі әдебиет пәнінде оқысам да, менің группамда, тобымда 3-4 студент қана кітап оқыдық. Ар жағында мен басқаларға ештеңе айта алмаймын. Ал кімнің кітабын оқуымыз керек? Жалпы біздерде дұрыс кітап бар ма? Авторлар кім? Қазақта кітаптың бәрі дұрыс. Тек оқырман дұрыс емес. Төлен Әбдікті оқу керек. Төлен Әбдіктің парасат майданын оқыған адам одан шыға алмайтын шығар. Яғни парасатты болу жол ашады, иә? Иә. Мен өз тарапымнан біраз ақын жазушыларды атар едім. Мәселен, Қуандық Түменбаев деген мықты жазушы бар, иә? Олар да қазіргі таңда көп оқыла бермейді ау деп ойлаймын. Жастардан Бейбіт Сарыбай деген бауырымыз бар. Оқыла бермейді ау дегендегі сауалдың сарыны мынада тұр ғой. Біздерге сол шығарылған кітаптар жете бермейтін сияқты. Бұрын өзіміз ауылда жүргенде кітапханаға көп кітаптар келе бермейтін. Бұрынғы ескі кітаптармен қалып қойған еді. Қазір енді шүкір шығар. Біз де ауылдан адыра тұра барып тұрмасақ, алыстағанымызға біраз болды ғой. Ал енді өзің ұстаздық етіп жатсың, ұстаздық еткен жалықпас дейді. Балалардың деңгейін жақсы сөзбен жеткізіп отырсың. Ал енді өзіңнің қолың бос уақытта жасайтын ісің не? Сені не қызықтырады жалпы? Менің қолым бос уақытта жасайтыным меніңше кітап оқу. Мұғалімдік жол қиын жол. Сондықтан қол көп босай бермейді де. Барынша босаған уақытта мен кітап оқуға тырысам. Қанша қолым бос болады, соның бәрін кітапқа, яғни әдебиетке арнағым келеді. Қолың қалт етсе, иә? Иә. Тағы да өлеңге кезек берейікші. Бұл өмірде бар екен деп ғашықтық. Неге сәулем, сонша біздер асықтық. Сені маған жетелеген үнсіздік сеніменен айырғанда жасықтық. Мені өзін жіберген сынақын қып, жырмен жазып жолданатын хатымдық. Сені маған жақындатқан алыс жол сеніменен алыстатқан жақындық. Сенсің жылу, өміріме таратқан, табыласын, жазылған әр парақтан. Сені маған кезіктірген құдірет, сеніменен айырмасын жаратқан. Олайым, солай болсын. Ал енді ақын деген кім, қандай болу керек өзі? Осы төңірегінде ойланып көрдің ба? Ақын деген Құдайдың жаратқан жаратылысы. Кейде біздер бір адамдарды мақтағымыз келсе, айтамыз, осы алқа-салқа қалпыңда сенің ақындық болмысың көрініп тұрады дейміз. Бұлар енді бір мақтау, сол адамның мәртебесін өсіру керек шығар. Шынтуай айтқанда, кейде мен де ойлаймын, ақын деген өзі қандай болу керек екен. Сосын сұрағым біліп отырғаны. Ақын деген Құдайдың жаратылысы. Тек оған талант берілген, ол өлең жазбаса ақын ауру болады. Ақын дегенде біздер бір қалыпқа салып қоямыз. Ақын осындай болу керек, ақын осындай болу керек. Ақын да адам, ақын періште емес. Өлеңі пәк болғанымен өзі періште емес. Ол да адам деп есептеймін. Оған тек Құдай тағала басқалардан бір ерекшелеу қылып жаратып қойған, иә? Иә, мен солай ойлаймын өз басым. Оны біз қалыпқа салып, ақынды үлгі тұтып, үлгі тұту керек, оның өлеңін тұту керек. Ал өз өлеңіңнен өзіңнің шошыған уақытың болды ма? Мына өлеңді мен жазғанмын ба деп ойлайтын уақыттарымда болады. Таңырқану, иә? Иә. Ал жазып алып, соны жарыққа шығармай бір қорқыныш үрейі билейтін сәттер болған жоқ па? Болды. Өзім қорғазама осы өлеңді оқыса, менің жолым кішкене тығырыққа тіреледі ау деген қорқыныштар бола ма? Ондай қорқыныштар болады. Менен бұрын анам қорқады ондай қорқыныштан. Сен бала өлеңді көп жазба, бұндай өлеңдер жазбашы деп қолқа салатын уақыты болады анамның. Бірінші, ең бірінші оқырманым анам болады, содан кейін барып жарыққа шығады өлеңдердің барлығы. Яғни анаңа көрсетіп аласың, иә? Иә, міндетті түрде. Алғашқы оқырманың. Ал әкеңмен қаншалықты тығыз қарым қатынастасың? 100% тығыз қарым қатынастасың деп. Неге сұрап отырмын? Себебі қазіргі біз өмір сүріп отырған қоғамда көбісі ата-анасынан қысылама, қымтырлама, әйтеуір баласы ретінде сырын ашуға, мұңын шағуға бір бетін көлегейлеп тұратын сияқты. Мен үйдің кенже баласы болғаннан кейін мен ондай қысылу, қымтырлу жоқ екен. Еркінсің, иә? Еркін. Ашық,
әңгіме дүкен құраласың, ә? Құралам, иә. Ол да жақсы екен. Ал енді өлең деген тумайды жайшылықта дейді ғой, Жарықтық Мұқағали. Сен өлең жазарда қандай күй кешесің? Тыныштықты іздейсің бе, әлде сол алас-қапас уақыттарда жаза саламысың? Мен шыны керек кезгейін уақытта жазалам, бірақ тыныштық маған өлеңіме жаңа дем беретін сияқты. Жалғыздықты іздеймін. Жалғыздыққа құштарсың, ә? Құштармын, иә. Оңаша қалуға тырысасың жалғыздықпен, иә? Өзіңнен өзің қорқу бола ма? Өзімнен өзі қорқу болмайды. Өзімнен қорықпаймын, бірақ мен өлең жазған кезде бір сыртқа күш пайда бола ма, сондай бірдеме болады. Түсініксіз тылсым болады, иә? Өзім түсінбеймін оны. Ол бар, өзіңді өзің ұға алмайтын сәттер жиі болады, иә? Ал енді сенің айналаң сен жазған жырларға қалай баға береді? Шыны керек, маған сын айтқанды қалаймын. Маған сын көп айтылмайды, сондықтан мен сын айтқан адамды жақсы көремін. Шахизада ағамыз айтады ғой, мен сол ұстанымды қабылдаймын. Шахизада ағамыз айтқан, өмірде ақындардың бәрі туыс, өлеңде бақталас абай ғана демекші. Мен өлеңде ешкімді өзіме бақталас санамаймын. Ал өлеңсіз өзіңді елестете алмайсың, иә? Елестете алмаймын. Өлең жоқ, өлген күні мен өлетін сияқты. Сама шарқын келгенше ажалы жоқ өлең жазуға тырысасың ғой енді. Ғұмыр міндетті түрде. Сенің қатты көңілің қалған кездер болды ма? Әр күні қатты көңілім қалады деймін сіз. Өзіңді өзің қалай жұбатасың? Өлеңмен жұбатамын. Сол сенің жаныңа байыздап тұрады, иә? Иә, міндетті түрде. Тек қиналған кезде жұбанышым да, жалғызым да өлемін. Не армандайсың? Адамда арман таусылмайды. Арманым көп. Қазіргі арманым бес мақсатым десем болады. Маған студент кезімде ұсыныстар түскен негізі кітапқа, бірақ өзім ол кезде нық дайын болмағандықтан, өзімді өзім бағалай алғандықтан ол кезде бас тартқам. Қазіргі кезде енді өзім қалауым сол бір кітабымды жарыққа шығарсам деп. Ол толық жинағым бар, иә? Міндетті де бар, иә. Оны енді жылдың басында жарыққа шығарып оқырманның қолына тигізсең, бұл үлкен жетістік болар еді. Бұйырса. Өзің құралпы жастармен қаншалықты араласасың? Көп араласпаймын. Сондай ортаны қалаймын. Сол жаңағы айтқан өзіңнің жалғыздығыңа ұмтылып. Иә. Сол жалғыздықтан жарық іздеп. Солай болып кеткен. Қазіргі таңда. Жалпы адам бойындағы қандай қасиеттер сен үшін құнды? Қандай сен жақсы көрмейтін іс-қимылдарын атап өтесің? Енді адамға сын айту оңай. Адамды мақтау қиын дейді ғой. Маған ұнайтын ең басты қасиет ол адалдық, яғни сабырлық. Ұнамсызы жауапкершіліктің жоқтығы, яғни жауапкершілігі жоқ адам кез келген нәрсеге барады деп ойлаймын. Өлеңге кезек берейік. Шырылдап сәби көңіл аласұрды, жүрегім іздейтіндей жан ашынды, ақ жүрек ашық мінез дархан көңіл сағындым, ауылымды анашымды тұмшалап, мазасыз ой санамды дай, асқынып сағынышым баратындай, тоқтаусыз ауылыма самғар едім құс қылып жаратпады әттен құдай. Берілсем, түнді ұдайы қиялыма, шабытым тар кеудеге сияныма, қаладан шаршағанда мейірімсіз тартып тұрғым келеді жиі ауылға. Жәннатым, жұмақ мекен махаббатым, мен түгіл сендей гүл лақабатым, жусанның жұпар иісін жырлап өтер кез келген ауылды өскен арқалы ақын есітіп, тан сәреде бұлбұл үнін, ауылды мен аңсадым нұрлы түнін, ғашықтар бір біріне елжірейді жоғалтып алатындай ынтық күнін, сағындым ауылымның көшелерін, төгетін ақ жауынды нөсерлерін, тапжылмай көрген кезде ел шаттыған перзент боп сағыныштан өсер демім. Жетейін сағыныш пен дос бауырға, болмайды олармен еш қоштасуға, сенбесен шын сөзіме алдыма түс, жұмақты көрсетейін жүр ауылға.
Жалпы мына төрт мезгилдин кайсы жарыңа жакын? Кез келген акынга күз жакын деп ойлойм. Олдун себеби эмне экен сында? Оны күзгө кумар барлыгы. Оны сын керек өзүм да билмейм. Бирок ошо күз мезгилин жакшы көрөсүң, э? Э, Эсенгали агайдын өзү айтат го. Жана жыл күздөн башталуу керек менчи деп. Аз маган күздүн мына күздөгү көрүнүштөр адемы го негизи. Шашылган сары жапырактар менин жазылмай жаткан жырларым сыяктуу болот да турат. Ол да мүмкүн. Саган калай асир этет? Күздүн сууктугу бөлөк асир этет маган. Күздүн сууктугу маган асир этет. Мен мисалга жаңбырды жакшы көрөм. Жаураганды жаңбырдын астында калып койгонду жакшы көрөм. Жаным рахат табады, тәнім де жаным да сол аспандан жауган жауынга шомулатын сыякты, сол аркылуу тазаратын сыякты. Кейде мен жылай алмайтын сәтте сол аспан көз жасын төгүп турса, менин көз жашым сыякты болуп көрүнөт. Саган калай асир этет жалпы? Бул жерде Эсенбек Жумагалиев дейтін Актыбир ахым бар. Сол кісінің бір сөзі. Жаңбырда бір тазалық бар, мен білген деген сияқты. Мен солай сияқты. Менше жаңбырда бір тазалық бар. Жаңбырда бір құдірет бар. Жаңбырда бір Алланың нұры дейді ғой. Жаңбыр жауған кезде өлең жауатын сияқты мен үшін. Сенің көз алдыңа жиі не елестейді өзі? Қазіргі уақытта атам елестейді. Өткені мен атамды өте қатты жақсы көрдім. Яғни өмірімнің барлығы атаммен байланысты деп айтсам болады. Ол саған қарыңнан да шығар, иә? Мүмкін, иә. Енді ұстаздық етіп жатсың ғой, осы орайға ойысайықшы, иә? Жаңа бір сөзінде айтып қалдың, қазір ұстаздардың өзі де кейде кітап оқымайды деп. Болғанда себептері бар шығар, әйтпесе барлығын бірдей қаралауға болмас. Іздерін оқитындар да баршылық. Мен білетін де бірталай ұстаздар бар. Әңгіме айтсаң, әрден айта алатын бастайтұғын. Бірақ бізде не жетіспейді өзі сол ұстаздарда? Соны айтып бере аласың ба? Ұстаздарға қолдау жетіспейді. Сосын қоғамның қолдауы жетіспейді ұстаздарға. Біз көбіне қолбала қылып алған жоқпыз ба ұстаздарды? Солай сияқты. Бізге шыны керек азайттық деп ойлайды. Қағаз бастықтан азайттық деп ойлайды. Бірақ ұстаздар қағаз бастықтан азайған жоқ. Керісінше көбейген секілді меніңше. Қиындаған секілді жұмысы. Қазір заңды күшейттік дейді. Бірақ керісінше заңның бәрін ұстаздарға қарсы қойған секілді мен үшін. Солай есейді өзіме. Өткенде өзім ұстаз болып жүргеннен кезде ата-анадан бір қысым көресің, баладан бір қысым көресің. Оларға қарсы сөз айта алмайсың. Бұрын керісінше болып еді? Бұрын өзім оқыған кезде де ондай болмайды. Өзім оқыған кезде үйге ата-анаңа айтпасаң, керісінше ата-анаң тағы сабайды. Сондықтан үйге де айта алмайсың. Өзің іштен тынып, ұстазыңа дұрыс екен деп жүре беретін едік біз. Ал енді өлеңге кезек берейікші тағы да. Өмірге деген өкпемді, нөл шарғана сен көктемді, қырменен биік бөктерді, асумен заңғар өткелді, балалық шақпен өткенді, өлеңнен іздеп жүрмін мен. Махаббатпенен жастықты, әділдік қуған бастықты, қателікпенен мастықты, дос бейілменен қастықты, тоқшылықпенен аштықты, өлеңнен іздеп жүрмін мен. Іштегі алау сезімді, мықты балғын кезімді, темірдей мықты төзімді шырылдап айтар сөзімді, басқадан бұрын өзімді, өлеңнен іздеп жүрмін мен. Өткізер әсем кешімді, біреуден алар өшімді, айтылған дұрыс шешімді, тал түспен қатар бесімді, жоғалтып алған есімді, өлеңнен іздеп жүрмін мен. Сырымды айтар бауырды, алыста қалған ауылды, жеңілмен бірге ауырды, пейілі таза қауымды, аңыздай тұлға табылды, өлеңнен іздеп жүрмін мен. Өмірде не бар жарығым, өлеңнен ізде сен мені. Саған ағалық танытқан ағаларың бар шығар, арқаңнан қағып, маңдайыңнан сүйіп. Ал өзің кейінгілерге қаншалықты аға бола алып жүрсің? Өзіме ағалық танытқан бар, ақтөбелік ақын бана айтқанда Эсенбек Жумагалиев. Мен сол кісімен барып әңгімелескенімді жақсы көремін. Ақтөбеге бара салып тек сол кісінің үйіне барамын ең бірінші. Яғни Мейірхан Ақдәулетов ағамыз, Гүлмай апай, Гүл апамыз дейміз бәріміз. Қазіргі таңда өзім ағалық дегенде өлеңге
Енді тәйтей аяқ басып қоятқан. Мен өзімді тәйтей басып қоятынды ойлаймын әлде. Енді өлең шығарып бастаған адамдарға барынша ақылымды айтам. Яғни ең бірінші оларға айтатын өлеңді жазуға асықпа, кітап оқуға асық деп. Кітап оқсаң өлең өзі жазады деп. Біз ұятымызды толыққанды жоғалтып алған жоқпыз ба? Пікірің қалай бұл? Дұрыс айтасың негізі. Сонымен жоғалтып алдық. Ұят дейтін 19-шы ғасырда қалып қойған сияқты қазақтың ұяты. Мен өзім солай ойлаймын. Ал сол жоқты қалай толықтырамыз, қалай іздейміз, қайдан іздеп табуға болады? Алаш шайырларының әр шығармасында тұр деп ойлаймын іздесең. Әлиханды оқы, Шәкәрімді оқысаң, Шоқанды оқысаң, Ыбырайды оқып, немесе қазіргі Аққыштап апамызды оқысаң, солардың бәрінде ұятқа қалай келу керек екен, адамның адам болу қалай болу керек екен айтылған сияқты. Біз ұятты жоғалтып, жүректі қатайтып алған сияқтымыз ба сонда? Сияқтымыз емес, солай деп айтуға. Дәл солай ма? Дәл солай. Жүректің қатайуына не себеп болды өзі біз? Неге бұлай жасадық? Құстың жаңағы мамығындай, жүрек өзі бір сондай бір дүние сияқты көретін едік қой. Біз қазір тас секілді тап-тастай қылып алған сияқты боламыз да тұрамыз. Бұған сенің жас маман ретінде, жас ақын ретіндегі ойыңды білу үшін сұраған. Оны енді мен айтпасам, өзіңіз біліп тұрсыз негізінде, мен ойым бұл дейтін шыны керек қоғамның қазіргі қысымы осындай. Қазір қиналмай жүрген адам таба алмайсың. Бәрінде басында бір мәселе бар. Мәселесіз адам жоқ. Бай болса да, кедей болса да, аш болса да, тоқ болса да, кез келген адамда қиыншылық. Және бана айтқан әдебиеттің, әдеби құлдық сананың, яғни әдебиетті түсінбеушіліктің бәрі осыған келіп, нағыз ақын еместерді ақын деп мойындап, ақындарды ақын қатарына қоспай жүрген қоғамда жүректің қатайуы дұрыс сияқты меніңше. Жарайды, өлеңге ауысайықшы, үш деңгей деп алайықшы, жоғары, ортаңғы, төменгі деп. Сен қай деңгейдесің? Ортаңғы деңгейдемін деп айта аламын. Жоғарыға жеткен жоқпын әлі. Жоғарыға жеткен күні қандай амал айлар жасар едің? Не келеді қолыңнан жалпы? Негізі біраз нәрсе келеді. Қазірдің өзінде біраз нәрсе келеді деп ойлаймын. Қолдаудың жоқтығы тек. Қазір сен дер шағыңда тұрсың, иә? Қанат қақтырар жан болса, көкке қалықтайтын қыран ұлдардың бірісің, иә? Көзіңді мақтау емес шығар. Негізі өзімді солай деп ойлаймын. Өйткені мен ақтөбелік Дәурен Тілеухан дейтін ақын баланы білетін шығарсыз. Мен жолдас балам, дос балам. Барлығымыз бірге ақтөбеде бастадық. Ол 10 сыныпта бастап кеткен бала. Содан мен ақтөбеде студент болып барып танысқан балам. Сол баланың қазір қарап тұрсаңыз, қазір Қазақстан жастар одағының мүшесі. Мен одан мықтымын деп айта алмаймын. Бірақ одан да қатты әлсізмін деп айта алмаймын. Сен не жоғалттың, не таптың? Мен өмірімді жоғалттым, өлеңді таптым. Ал енді уақыт бөлгенің үшін рахмет, бір өлеңге кезек берейік. Талай жырым, миымды өліп ұрланған, шайыр болып шыңға шығу олдарман, кие қонған бақыттарған құтмекен сыр шертейік, сонау өткен жылдардан сырласайық. Сырынды ашып өкпестен, күндер өтті бір күлкімен от кешкен, сенде тусам, сендік болсам егерде, бұл өмірден, басқа бақыт күтпесем, шын бақытты сенде туған арадам, ғұмыр берсе маған құдай жанадан, бір тілегім орындалып кенеттен шырыл қағып, тусам кер анадан, тусам сендік, топырақта кері, небір жылдар туар еді жүйелі, ақиқатқа келер болсақ шынымен менсіз ақта сені бәрі сүйеді, кімдер келіп, кетпей жатыр бұл жерден, талай тарих қойнауында бірі көлген, сендік мұна ғажайыпқа о шіркін, ғашық болып қаларымды кім білген. Құдіретін, тылсым сенің жайығым, кешіре көр болса егер айыбым, сенен бастау алып небір дарындар мұхиттарға,
Бұрған сөз қайғын, толқында тулап туған ақындар, елім деген жерім деген батырлар, жасыл желек жайқалғанмен жамылып қойнауында қанша адамның қаны бар. Бұл дүние бәрінен де құтылар, біреу жеңіп біреулері ұтылар, маған бақыт бұйырама кім білсін, сендік мына топыраққа жұтылар. Дүниенің жамандығын ұмытып, сенің арқаң қайта жанса бір үміт, ақ жайығым қанатымды қатайтып, жібергенсің жүрегімді жібітіп. Аудандамын дедің ғой, қаладан көп байқалмай жүрген, жанын жылатқан дүниені айта алмай жүрген сәтің болған шығар, иә? Қазір саған мүмкіндік туып отыр. Телекөрерменге айтарың болса, сонымен біздер Алдаспа студиясын тәмамдайық. Телекөрерменге айтарым, біріншіден шындықты қандай кезде де шындықтан қорықпау керек. Шындық түбі жеңеді. Телекөрерменге айтарым, шындықтан мүлде қорықпау керек. Шындық түбі жеңеді деп ойлаймын. Себебі Алиханда алаш қозғалысын бастап халық жауап атанды ғой. Қазір халық батыры. Сол секілді 91 жылда барлығы халық жауап атанды. Оны тек қолдаған Жұман ақын 91-ді. Сол секілді ол жылда қазір біздер халық батыры деп есептейміз ол жылғы Ерболдарды, Сәбираларды. Сондықтан қазір шындық жеңбесе де шындық түбі жеңеді деп ойлаймын. Қадірлі телекөрермен, студияға жас ақын Ернәсіл Ырысқалиев келді. Біз Ернәсілдің жүрек жарды жырларын сіздерге ұсындық. Келесі Алдаспанда жолыққанша аман сау болыңыздар.